В Казахстане же 1990 год – время освобождения от ядерного монстра. 22 мая Верховный Совет Казахской ССР принимает постановление о закрытии Семипалатинского полигона. На этом неприметном с первого взгляда кадре запечатлен важный момент. Ворота на территорию проведения испытаний закрываются навсегда. Так, 1990 год стал первым, когда на земле Казахстана не прогремело ни единого взрыва. Армысыздар, ардақты қазақ елі. Бұйыл, алаш баласын шексіз қуанышқа бөлеген, арманымызды ақиқат, іргелі ел, дербес мемлекет екенімізді әлем жұртына жария еткен тәуелсіздігіміздің ордалы 30 жылдығы. Тәуелсіздіктің әрбір таңын қуана қарсы алып, әр күнін қажырлы еңбекпен, еңселі ерлікпен өрнектеген Қазақстан жаһан жұртшылығына алуан ұлысты бір шаңырақта ұйытқан жерұйық мекен ретінде танылды. Дәуір дағдарыстарын еңсере жүріп, елдігіміз шыңдалды, мемлекетіміз нығайды. Тәуелсіз Қазақстан Республикасын бейбіт өмір сүйгіш ел ретінде тағы бір мәрте дәлелдеп, әлемге әйгілі еткен айтулы оқиға бар. Ол Семей сынақ полигонының жабылуы. 2021 год знаменуется не только 30-летним юбилеем нашей страны. В этом году также 30 лет исполняется с того самого дня, как был навсегда закрыт Семипалатинский испытательный ядерный полигон. Закрытие Семипалатинского полигона – неоценимое достижение независимости. Дата закрытия полигона весьма знаменательна. И не только для нас, но и для всего мира. Сегодня у нас в гостях ветеран образования, общественный деятель, политолог, член областного информационно-просветительского штаба «Антикор» Серик Хамзиевич Мустафин. Аға, қош келдіңіз. Осы айтулы оқиға жайлы өз ойларыңызбен бөліссеңіз. Құрметті тыңдармандар, бүгін ішінде яғни үлкен саяси уақыттың кезең өткеніне міне 30 жыл өтті. Осыдан 70 жыл бұрын осы Семипалатинский полигонында бірінші атом бомбасы жарылғанына халықты қинаған осындай бір бағытта қалыптасқаны өте бір қиындықтар болды. Міне осы біздің жаңа айтқан тәуелсіздігіміздің жылында Қазақстан Республикасы алғаш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев өз қолымен жарлық шығарып, осы полигон тоқтатқан болатында. Сегодня, обращаясь внимание истории Семипалатинского ядерного полигона, то он начал свою деятельность 29 августа 1949 года, где произошел первый взрыв ядерного оружия. Семипалатинский ядерный полигон был расположен в Казахстане на территории современной Восточно-Казахстанской, Павлодарской и Карагандинской областей. В 130 километрах от северо-запада Семипалатинска и левом берегу реки Иртыш. Занимаемая площадь территории очень обширная. Это 18,5 тысячи квадратных километров. Представьте вот эту цифру. Шына была қарасаңыздар, үлкен аумақты осы ядролық полигонға үкімет сөгізді арнайы бұйырған екен. Если представить, что сегодня территория одного сельского округа занимает всего лишь 150 квадратных километров, то вот территория почти 20 тысяч квадратных километров, это имеет большое значение для любого государства. Постановление правительства Республики Казахстан от 7 февраля 1996 года все земли Семипалатинского полигона были переданы в состав земельного запаса Карагандинской, Павлодарской и Восточно-Казахстанской области. Смотрите, такие цифры. Карагандинская 132 тысячи гектаров земли, Павлодарская 706 тысяч гектаров земли, а Восточно-Казахстанская почти 1 миллион гектаров земли были переданы на сельхозугодие. Строительство полигона было начато в 1947 году. Это вступил указ, секретный документ Совета министров от 21 августа 1947 года, начало строительства военного полигона. Первое испытание ядерного оружия в Советском Союзе было произведено 29 августа 1949 года. Мощность бомбы составила 22 килотонны. 12 августа 1953 года в полигоне был испытан термоядерный заряд мощностью 400 килотонн. Смотрите, и действительно это был самый такой взрывоопасный, радиоактивный взрыв.
22 ноября 1955 года было проведено испытание термоядерной бомбы на высоте 2 километров, сброшенной с самолета. Он тоже был очень радиоактивный. 11 октября 1961 года в полигоне был произведен первый в СССР подземный ядерный взрыв. И вот после таких ядерных взрывов, которые имели большое экологическое влияние, на международном арене был подписан международный договор о запрещении ядерных испытаний в воздухе, в космосе и под водой 10 октября 1963 года в Москве между Советским Союзом, Соединенными Штатами Америки и Великобританией. Вот этот договор оказал влияние, что не расширять ядерные испытания. За этот период от 1949 по 1989 год было произведено не менее 616 ядерных и термоядерных устройств. Суммарная мощность ядерных взрывов, испытанных в период с 1949 по 1963 год в Семипалатинском полигоне, составила 2500 раз больше, чем сброшена ядерная бомба Хиросимы американцами. Смотрите, 2500 раз. Именно вот эти 224 взрыва обусловили радиационное загрязнение всей восточной части территории Казахстана. Настал благотворительный период. 1989 год. Известный казахстанский общественный деятель Олжас Сулейменов было создано движение Невада-Семипалатинск, объединявшись жертв ядерных испытаний по всему миру. И вот это движение стало основой создания данного указа. Последний взрыв в полигоне был осуществлен 4 октября 1989 года. Я это говорю, что сегодня вот эту историю наше поколение должны знать. Семипалатинский полигон повлиял не то что к Казахстану, но и во всем мире. Такой договор о нераспространении и развитии подписали 5 государств, которые являются соседями. Это Кыргызстан, Казахстан, Узбекистан, Таджикистан и Туркмения. Отказались от производства, приобретения, проведения испытаний и обладания ядерным оружием. Создали в регионе Центральноазиатскую зону, свободную от ядерного оружия. Вот он, указ президента о закрытии Семипалатинского полигона. Глобальное мышление отношение к ядерному оружию во всем мире. Переход от политики сдерживания распространения оружия, массового истребления к политике мира, свободного от ядерного оружия. Мир без ядерного оружия реален. Нераспространение ядерного оружия доказало, что оружие массового уничтожения не является гарантией безопасности государства. Такой гарантией является добрососедство, доверие, углубляющее сотрудничество государства со всеми своими соседями и в мировом сообществе. Бүгінгі күні осы жаулық ненің жойылуына елдің бәрі батасын беріп, жақсылықтың бағыты осы нақты өмірде басталатынына сенімдіміз. Біз бүгінгі ядерлік полигонның жабылуына өте саяси бағытта құтты деп айтамыз. Шынына келетін болсақ, оның жағы болмауы біздің өмірдің келешегінің болжамы деп айтамын. Сондықтан амандықта болайық. Бұндай жарылыстар әлемде болмасын. Серік аға, осы Невада-Семей қозғалысы жайлы тағы айтарыңыз бар ма? Тағы не айтатын едіңіз? Шынына келетін болсақ, осы мезгілде 87-91 жылы мен өзім Алматы қаласында оқыдым. Сонда яғни көшедегі көптеген қозғалыстың бірі ол 89 жылы Олжас Сүлейменов бастаған Невада-Семей жағы ядерлік полигонын жабу жөнінде халықаралық деңгейде қозғалыстың көзіміз көрді. Шындай халықтың бүкіл елде көшеде халықтар қолдап, көшедегі студенттер осы қозғалысты қолдап, бүкіл әлеумет осыған қолдау көрсеткен болатында. Олжас Сүлейменовтің бұл жөніндегі еңбегі өте зор. Сол кезде осы 89 жылы осы қозғалыс болғанда, басталған бетте, о кісі жаңағы алаңға шығып өзінің жаңағы бағдарламасымен таныстырған кезінде еңбек деген баладан еңкейген қартқа дейін қолдап кетті деп айтып жатыр. Ақпаратта солай деп оқимыз. Қаншалықты осы? Бұл жөнінде бүкіл ақпаратты көздері көрсетті. Халықаралық деңгейде ел қолына плакат ұстап, кеудесіне киімдеріне жазу жазып, маңдайына ақ байлап сөйтіп шыққан болатын. Шында жаңағы қарудың адамға қарсылығын ел сол кезде білдірген болатын. Әрине, бүгінгі күнде бұндай енді қайталанбасын деп тілейміз халық болып.
Басқа қонған бағын бағалайтын ел байлығын еселей отырып тек алға ұмтылады. Біздің басты байлығымыз пейілі даладай дархан, бірлігі болаттай берік, алатаудай алып халқымыз. Тамыры терен, қазығы берік осындай елі бар мемлекеттің тәуелсіздігі де баянды болары анық. Мемлекетіміз мәңгілік жасай берсін. Тәуелсіздіктің 30 жылдығында алар асуларымыз көп болғай. Глава государства Касым-Жомарт Кемелевич Токаев в статье «Независимость превыше всего» отметил: человек не рождается патриотом, он становится им, получая соответствующее образование и воспитание, социализируясь и формируя свою гражданскую идентичность. Человек, который чувствует, что его личные цели и интересы созвучны общественному благу и видит свой вклад в развитие страны, обретает настоящее счастье. Основателю движения «Невада семей» Олжасу Селименову свое авторское стихотворение посвящает Стрельчук Татьяна Владимировна. Каждой строчкой говорить о вас, видеть чистоту открытых глаз, как святыням, книгам присягать и весь мир в творениях постигать. Разве можно о другом мечтать? Звучное, весомое, о ужас, имя вам с рождения дано. Ваше поколение не раз подтверждало, как сильно оно. Разве им другое суждено? Мысли, что крылатые и светлы, мужеством, отвагой рождены, силой духа, мудростью веков, сбросивших следы былых оков. Разве не о том сказать готов голос ваш, что звучен и суров? Наш ужас, вы слава, гордость, честь, лучшее, что в этом мире есть. Будьте патриотами, будьте по-настоящему счастливыми. До новых встреч!